1970 жылдың осы күнінде Қазақ мемлекеттік циркі құрылды. Ұлттық цирк бағдарламасының алғашқы тұсаукесері Саратов мемлекеттік циркінде өтті. Бүгінде Қазақ мемлекеттік циркінің жетістіктері Қазақстанның әлемдік қоғамдастықтағы ортақ өркендеуімен тығыз байланысты. Біздің еліміздің цирк әртістері әлемнің көптеген елдерінде кеңінен танымал. Табыншы жігіттер, қыз қуу сияқты ұлттық стильдегі қойылымдар әлемнің өзге елдерінде көрсетіліп, көрермен ілтипатына бөленген. 1730 жылы Ресей патшайымы Анна жаңа патша қоңырауын құю туралы жарлыққа қол қойды. Бұл жұмыс үшін Париж шеберлеріне тапсырыс берілді. Бірақ шеберлер мұндай көлемдегі қоңырауды қандай да бір металл түрінен құю мүмкін емес деп бас тартты. Сондықтан бұл жұмысты мәскеулік Иван Маторинге тапсырды. Патша қоңырауын жасау үшін 600-ден астам қоңыраулар балқытылды. Өкінішке орай Маторин көп кешікпей қайтыс болады. Басталған істі оның ұлы Михаил аяқтаған. 1921 жылдың осы күнінде суретші-график Қазақстанның халық суретшісі Николай Гаев дүниеге келді. Оның жетекшілігімен орыс, қазақ және ұйғыр тілдерінде жүздеген кітаптар басылып шықты. 60-шы жылдардың басында графикалық серияларды жасауға бет бұрды. Ол республикадағы және шетелдердегі 60-қа таяу көрмелерге қатысқан. Суретшінің туындылары Мәскеудегі Третьяков галереясында, Алматыдағы Қазақстан мемлекеттік өнер мұражайында, Миландағы өнер музейінде сақтаулы. 1989 жылдың дәл осы күнінде Қазақстан Компартиясының орталық комитеті жанындағы комиссия Қазақтың көрнекті жазушысы, қоғам қайраткері, Қазақ прозасындағы ең алғашқы романның авторы Міржақып Дулатовтың шығармаларына дұрыс бағасын беріп, оларды жариялау туралы әділеттікті қалыптастыру туралы қорытынды шығарды. Туындыны қайта басып шығаруға ұсыныс берілді. Сол заманда бұл кітап қазақ авторларының ең көп оқылатын шығармаларының бірі болды. Роман сол кездегі аса маңызды әлеуметтік мәселелерге арналған. 1882 жылдың осы күнінде Германияда үш бөлімнен тұратын драмалық Парсифаль операсының премьерасы өтті. Музыкасы мен либреттосы Рихард Вагнердікі. Вольфрам фон Эшенбахтың Парсифаль және Титурель өлеңдерінің, сонымен қатар король Артурдың дөңгелек үстеліндегі сарбаздардың өмірі, олардың қасиетті Граальды іздеу туралы ежелгі бретон аңыздарының сарында қойылды. Вагнер Парсифальдің алғашқы нобайын 1857 жылы жасаған болатын. Бұл композитордың соңғы операсы болды.